Армысыздар ағайын, тікелей эфирде күн тәртібі хабары және оның жүргізушісі мен Еркін Байғабұлы. Қазір еліміз бойынша шомылу маусымы басталды. Осыған орай қауіпсіздік мәселелері, әсіресе мына жағады жайдағы инфрақұрылым мәселелері қазір өзекті болып тұр. Бүгін премьер-министр Олжас Бектенов су айдындарында қауіпсіздікті қамтамасыз ету бойынша үкімет өкілдеріне бірқатар тапсырмалар жүктеді. Жалпы осы қауіпсіздікті сақтау, инфрақұрылымды дамыту мәселелерін біз бүгінгі хабарымызда сарапшылармен жан-жақты талқылайтын боламыз. Біздің студиямыздағы қонақтарымызды таныстыра кетейін. Ерасыл Сайпаш, Қазақстан Республикасы Төтенше жағдайлар министрлігі Азаматтық қорғаныс және әскери бөлімдер комитетінің аға офицері. Сондай-ақ бізде қонақта Маңғыстау облысы әкімінің орынбасары Аббат Өрісбаев мырза. Біздің келесі қонағымыз Алмас Маратұлы, туристік компания директоры. Енді бізге Zoom арқылы байланысқа шығып тұрған спикерлеріміз бар. Нұртас Кәріпбаев, Қазақстан Республикасы туризм және спорт министрлігі туризм индустриясы комитетінің төрағасы. Келесі спикеріміз Әлібек Шоқбаров, Халықаралық туризм және меймандостық университетінің басқарма төрағасы. Еркін Текенов, туристік зерттеу компаниясының директоры. Қадірменді спикерлер, осы біздің хабарымызға қатысуға келісім бергендеріңіз үшін баршаларыңызға көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз. Сонымен мен ең алғашқы сұрақты Олжас жаңа өзім атап өткендей Олжас Бектенов мырза мына су айдындарында қауіпсіздікті қамтамасыз ету бойынша үкімет өкілдеріне тапсырма берді дедім ғой. Жалпы енді бірінші сұрақты мен Ерасыл мырза өзіңізге қояйын деп тұрмын. Төтенше жағдайлар министрі осы жиында арнайы есеп берді. Жалпы енді қазіргі осы жағажайлардағы қауіпсіздік мәселесі қалай сақталып отыр? Ең алдымен сол туралы мәліметтермен бөліссеңіз. Иә, шынымен де жазғы кезеңдегі басты бір өзекті мәселелердің бірі адамдардың судағы қауіпсіздігі, оның ішінде балалардың қауіпсіздігі болып табылады. Яғни судағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету шаралары, алдын алу шаралары жыл басынан бері басталады. Төтенше жағдайлар министрінің 13 наурыздағы бұйрығына сәйкес барлық жергілікті атқарушы органдарға, орталық атқарушы органдарға тиісті өздерінің құзыреті аясында міндеттер қойылған болатын. Қазір сол бұйрықтың аясында 26 мыңнан астам патрульдеу және рейдтік іс-шаралар жүргізілді. Жаңағы сол рейдтік патрульдік іс-шаралардың барысында 3 мыңға жуық адамдар әкімшілік жауапкершілікке тартылды. 6 мыңға жуық рұқсат етілмеген жерлерге тыйым салу белгілері орнатылды. Теледидарда 2 мыңнан астам сөз сөйлеу, радиода да 2 мыңнан астам сөз сөйлеу ұйымдастырылды. Түсіндіру жұмыстары ғой. Түсіндіру жұмыстары. Сонымен қатар рұқсат етілген жабдықталған жерлердің санын көбейту бойынша да үлкен ауқымды іс-шаралар кешені атқарылып жатыр. Жақсы, енді мысалға жаңа қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында сіздер енді мына маусым басталар алдында осы жағажайлардың барлығын, өзен көлдердің әсіресе мына ірі қалалардағы адамдар көп барады, мысалы Алагөз, Балқаш сияқты, Қапшағай сияқты жерлердегі осы қауіпсіздік мәселені алдын ала бір тексеріп соны бір сараптап аласыздар ма? Әрине, жалпы айтып өтсем мынау кәсіпкерлерге қатысты, яғни жеке кәсіпкерлерге қатысты, жағажайларға қатысты мемлекеттік тексеріс аясында тексеріс жүзеге асырылады. Оның негізі ретінде қандай да бір оқыс оқиға орын алатын болса, сол жағажайларға қатысты тексеріс жоспардан тыс тексеріс тағайындалып, тексеріс жүргізіледі. Ал жалпы сонымен қатар, жаңағы айтып өткен министрдің бұйрығына сәйкес, барлық жағажайлар шомылу маусымына дейін төтенше жағдайлар бөлімшелері арқылы судың астындағы қандай да бір бөгде заттарды бар жоғына тексеріс жүргізіп, нәтижесін алуға тиіс. Сонымен қатар рұқсат етілмеген жабдықталмаған жерлерде рейдтік және патрульдік іс-шаралар кезінде бақылау жүргізіледі. Жақсы. Қазір онда біз келесі сұрақтарымызды туризм және спорт министрлігі туризм индустриясы комитетінің төрағасы Нұртас Кәріпбаев мырзаға қойсақ, Нұртас мырза енді бір жағынан қазір енді бүкіл еліміз бойынша осы шомылу маусымы басталып жатыр ғой. Оның ішінде мына біздің көлдердегі, өзендердегі демалыс маусымы да басталғандығы белгілі. Осы бағытта біз жағажайлардағы инфрақұрылымды дамыту бағытында қандай жаңа жобаларды қолға алып жатырмыз? Соған тоқталып өтсеңіз. Рахмет сұрағыңызға. Иә, әрине, қазіргі кезде бұл өте өзекті мәселе болып отыр. Осы туристік маусым басталмай тұрып, біз осы жергілікті өңірлермен
жергілікті әкімшіліктермен бірге кеңес өткізіп, нақты ақпаратпен алмастық. Біріншіден ол туристердің қауіпсіздігі бізге өте маңызды. Әрине, бұл жұмыспен жаңа әріптесіміз айтып өткендей, нақты айналысып жатыр орындарда, жергілікті орындарда. Егер де осы 22-ші жылы осындай туристік объектілердің инженерлік инфрақұрылымдық жобалар бойынша 33 жоба 131 миллиард теңгеге іске асқан болатын болса, қазіргі кезде біздің биылғы жылы 70-тен аса жоба 289 миллиардқа бар. Сонымен қатар осы өткен аптада өздеріңізге белгілі мемлекет басшысы туризм бойынша үлкен жиын өткізген болатын. Бұл жиында үлкен сұрақтар, көп сұрақтар көтерілді. Соның бірі бұл жаңағы туристік объектілерге инженерлік инфрақұрылымды дамыту бойынша тапсырма берілген болатын. Осы тапсырманың аясында енді біз әрбір жергілікті өңірмен қазіргі кезде бір жоспар дайындап жатырмыз. Оның ішінде осы туристердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша. Сонымен қатар мемлекет басшысы тапсырма берген болатын ол жаңағы әуе көлігі инфрақұрылымын дамыту, әуе тасымал саласын дамыту бойынша. Сонымен қатар туристердің қауіпсіздігі әрине ол жаңағы жол мәселесі біріншіден. Ол жаңағы оны Астанадан Алматыға дейін жолды осы жылдың соңына дейін бітіру. Сонымен қатар Талдықорғаннан Өскеменге дейін, ода Атыраудан Астраханьға дейін осы ірі жобаларды, тас жолдарын бітіруді тапсырма берген болатын. Жақсы. Онда мен келесі сұрақтарымды қазір біздің хабарымызға қатысып тұрған қонағымыз Аббат Төрісбаев, Маңғыстау облысы әкімінің орынбасары өзіңізге қояйын деп тұрмын сұрақтарымды. Жалпы енді осы туризм мәселелеріне байланысты өткізген мемлекет басшысының жиынында осы мына Каспий жағалауындағы осы жағажай демалыс мүмкіндіктерін кеңейту мәселелері жан-жақты талқыланды. Бұған енді толыққанды осы Каспий маңында мүмкіндіктер бар екендігі және мына Дубай сияқты басқа да қалалардағыдай жағажайдың бойындағы осы бизнестің түрін әрі қарай дамытып соған көптеген туристерді тарту мәселесі ерекше көтерілді. Осы мәселеге байланысты сізде де қандай жобалар қолға алынып жатыр, қандай жоспарлар бар? Рахмет сұрағыңызға. Шынында кешегі жиында мемлекет басшымыз осы туризм саласын дамытуға үлкен өздерінің ойларын және ұсыныстарын және сынды айтылды. Әрине оның барлығы орынды. Қазіргі таңда осы Маңғыстау облысында осы күнге дейін үлкен туризм дамытуға жоспар кешені жасалған, бірақ қазіргі таңда ол қайта қаралып тағы да пысықтанып, кешегі мемлекет басшымыздың тапсырмасы бойынша әлем брендтер тартуға және де мына біздің жағажайымызды дұрыс қалпына келтіруіне, мысалы Ақтаудың өзінің бас жоспарын өзгертуге ұсыныстар болды. Сол жұмыстарды біз қазір жол картасын жасап, алгоритм жасап, мықты мамандар шақырып осындай жұмыс жасап жатырмыз. Жалпы біздің енді теңіз жағалауы, Каспий теңізі Қазақстанда жалғыз теңіз. Ол өзінің Алла Тағаланың берген осындай жақсы табиғаты, ерекше осындай бір бай, өте ерекше дүние. Соны біз дұрыс пайдалануға шақырған. Қазіргі таңда осы бағытта біздер 2020 жылы жыл жағажай деген жоба болған, оған үлкен инфрақұрылым тартылып, соның арқасында көптеген кәсіпкерлер өзінің жаңағы туризм нысандарын бой көтерген. Ол ең алғашқы ірі жобаның бірі, ол жаңағы Рикс Ақтау резорт қонақ үйі, 5 жұлдыздық. Соның арқасында шетелден көптеген туристер келіп жатыр. Мысалы 2023 жылдың қорытындысы бойынша 390 мың бізге облысымызға туристер келді. Сырттан, шетелден келді ме? Жоқ, барлық елімізде барлық осы қандай, иә? Олардың барлығы мысалы 1800-дей жұмыс орнын қамтамасыз етіп отыр. Енді бұл жерде бір ерекшелік, сол жерде мемлекет инфрақұрылым тартқасын, барлық кәсіпкер өз нысанларын бой көтеріп бастады. Енді алдағы уақытта біз солтүстік жағаға ары қарай 40-қа дейін осы жобаны жалғастырсақ деген үлкен жоспарымыз бар. Сонда теңіз жағалауында үлкен инфрақұрылым мемлекет тартқаннан кейін барып, тағы да осындай өздерінің жаңағы бәсекелестік ретінде осындай жақсы туризм саласын дамыту үшін жаңадан отельдер, жаңадан қонақ үйлер, жалпы демалыс орны пайда болса, үлкен жақсы нұр үстіне нұр болады. Оның ішінде мысалы спорт даму кластері бар. Бізде өзіңіз білесіз, көптеген біздің түкпір-түкпірінен елімізден барлық жаңағы оқу жаттығуларын шетелге де барады. Соны неге біз өзіміздің өңірімізде отандық кәсіпкерлерді қолдап осы ерекшелігімізді пайдалана отыра осыны жоспар құрып отырмыз. Сондықтан бұл жерде ең басты мәселе мемлекет қазір инфрақұрылымды дұрыс дәрежеге жеткізу керек. Әрине қазіргі таңда біздің облысымызда қазіргі таңда
үлкен бір мәселелер бар. Ол инфрақұрылым. Қазірдің өзінде жаңағы су, электрожүйелердің қамтылу мәселесі үлкен сұрақ болып тұр. Соны бірақ енді кезек-кезекпен шешіп жатырмыз. Бірақ жалпы туризм біз үшін үлкен приоритет, және де бұл басымдық. Себебі біздер мына экономикамызды диверсификация жасап, туризм саласын осы жылжағажайымызды дамытып, басқа жобаларды іске асырсақ, үлкен алдымыздағы мына экономикамыздың тек қана мұнай саласынан да, газ саласынан да біз тәуелді болмай, осы бағытта үлкен табысқа жетіп, көптеген халқымыздың жұмыс орнын пайда болуына үлкен жұмыс жасап жатырмыз. Жақсы, енді тақырыбымызға да байланысты, мына Каспийдегі мына қауіпсіздік мәселесі, сонымен қатар мына тазалық мәселесі, экологиялық мәселелерге де қаншалықты назар аударып жатырсыздар, оған да тоқтала кетсеңіз. Рахмет, ол өте маңызды сұрақ, себебі қандай да турист келген кезде қауіпсіздік сен өзі сезу керек. Қазірдің басынан бастап біздің өңірімізде кешені жоспар бар. Мына осындай құтқару станцияларының бірнеше теңіз жағалауында ашылды. Одан кейін біз тоқтамаса тағы да оны осы жылжағажайдың басқа да теңіз аймақтарында біз сонда инфрақұрылымды салуға жоспарланып қаражатын қарастырып жатырмыз. Одан басқа жалпы халықтың арасында түсіндірме жұмыстарын көбейтіп жатырмыз. Себебі біріншіден онда ата-аналарға байланысты көптеген жаңағы балалар осындай оқу демалыстарында барып теңізге шомылғанда бір өзінің шектеулі аймақтар бар, теңізге шомылмайтын. Бірақ өкінішке орай халық оны жаңағы пендешілік аймақтар ғой, соған барып сол жерде осындай қауіпті оқиғалар пайда болады. Біз одан қарамастан қазіргі таңда заманауи мысалы бейнебақылау қоюға, цифрлық жаңағы әртүрлі форматта платформалар енгізуге, және құтқару жаңағы құралдарын қоюға жан жақты біз соған қазір қаражатын бөліп осыны жұмыс бастап жатырмыз. Ол бүгінге дейін жасалған жұмыс, бірақ қазір осы туристер саны көбейгесін, осы жылжағажай, жалпы жағажайды біз дамытып жатқасын, ол қазір қандай да үлкен бір нысан көтеретін кезде ол бас талаптың бірі болады. Яғни қандай да кәсіпкер салатын болса демалыс орнын, жаңағы құтқару станцияларын қамтамасыз ету керек. Жақсы. Онда мен келесі сұрақтарымды біздің хабарымызға қатысып тұрған туристік компаниялардың өкілдері Алмас Маратұлы, ең алдымен өзіңізге қояйын сұрақты. Енді сіздерден туристік мәселелермен айналысатын болғандықтан, жалпы жағажай демалысы бағытындағы қандай өзекті мәселелер бар қазір? Бірінші кезекте назар аударатын қандай түйткілдер бар? Соған тоқтала кетсеңіз. Рахмет. Өкінішке орай Қазақстандағы жағажайда демалу қауіпсіз. Қарапайым нәрсе, мысалға жағажай дамыған мемлекеттерде, мысалы Түркия болсын, Грузия болсын, жағажай маңында, жағажай маңына қайықтар, кемелер, гидроскутерлер жақындамайды. Адам шомылатын жаққа. Белгілі бір арқанмен белгі қойып қойған, сол жақта қана қайыққа, гидроскутерге отыруға болады, және оған пирспен барасың, содан кейін отырасың. Ал бізде жағажайда адамдармен бірге гидроскутерлер түрінде жүреді. Қатар жүреді. 21-ші жылы өздеріңіз білетін шығарсыздар, Түркістан азаматшасы гидроскутердің, Алагөлде гидроскутердің астында қалып, демалыс кезінде өкінішке орай қайтыс болған болатын. Бұл қазіргі уақытта негізі қарапайым дүние. Былай қарасақ қарапайым сияқты. Қарапайым дүние, алайда осыны бізде мына Алагөлде болсын, Балқашта болсын, осы қарапайым дүниені жасамай жатады. Тәртіпті сақтамай жатамыз. Иә, қарапайым тәртіпті сақтамай жатамыз, және сол белгіні де қоймай жатамыз жағажайларға. Сосын тағы бір екінші мәселе, бағана суға кетіп жатқан азаматтардың көпшілігі, менің енді өзімнің пайымдауымша, ол мынау рұқсат етілмеген жерде шомылған үшін сондай жағдай болып жатады. Бізге ол үшін не қылу керек? Біріншіден сол рұқсат етілмеген жерлерді рұқсат етілетін жағдайға жеткізу керек, яғни инвесторларға беру керек, сол жерді дайындасын, сол жерді дайындау керек, инфрақұрылымды сақтау керек қой. Сол кезде барлық жерде ондай рұқсат етілмеген жерлер азайған сайын бізде осы мәселені шешуге мүмкін болады. Жақсы. Онда Үміт ханым, сіздің де пікіріңізді естейік. Туризм маманы ретінде жалпы осы бағытта қандай мәселелерге тағы да назар аударуымыз керек? Қандай тұстарда басқа елдердің тәжірибесінен үйренуіміз керек? Рахмет. Негізінде енді бізде жағажай туризмі қазір даму үстінде ғой, басқа елдермен салыстырғанда әрине ол артта дегенмен жаман көрсеткіштер жоқ емес бар. Мысалы, енді жағажай туризмде басқа мемлекеттермен салыстыра келіп отырған кезде жаңа Алмас мырза айтты, яғни қауіпсіздік мәселесі де қатты назарға аударылмаған. Әрине қауіпсіздікке жауап беретін негізгі мамандар олар тек қана жағажайдың басында таңертең кешке дейін отырмайды. Сол себептен де мысалы басқа мемлекеттерде әр 100 метр сайын арнайы орындық ретінде 2 метрлік адамдар, яғни қауіпсіз құтқарушы ретінде отырады негізінде. Міндетті түрде сондай жалпы
жаңағы кәсіпкерлер айналысқан инвестициялық жоба болсын, немесе жеке жағдай ақылы ақысыз дейді ғой, негізі жағажайда солай бөлген дұрыс деп ойлаймын. Мысалы, ақылы жерлерде қандай кәсіпкер өзі сол жерді ақыға алды, қызметкерлер, мысалы, туристерді қабылдады, қабылдағаннан кейін әр жағы 100 метр сайын сондай мамандарды, құтқарушы мамандарды арнайы отырғызып, яғни мысалы, таңертең 9-дан кешкі 7-ге дейін жүзуге рұқсат етілген жер ма? Сол жерге дейін, яғни ауысыммен отырып, негізі құтқарушы қызметкерлер отыру керек. Сонымен қатар жағдай белгілер қою керек. Демалыс орындарында ондай жоқ па қазір? Негізінде, былай айтқанда жоқтың қасы. Қапшағай маңында, кешіріңіз, Қапшағай маңында сағат 9-дан кейін мүлдем, мысалға, қалалық жағажайда болсын және жеке жағажайларда болсын шомылуға рұқсат етілмеген. Алайда бұның барлығы, жағдайлардың барлығы сол жағажайдың қасындағы шомылуға рұқсат етілмеген жерлерде орын алып жатады ғой. Сол жерде бұл мысалы төтенше жағдай министрлігін негізі олар өздерінің миссиясын орындап жатыр. Олар инцидент орын алған кезде олар құтқаруға тырысады. Бірақ оның алдындағы мәселе ол жерді немесе түгел бұғаттау, немесе бағанағыда айтқандай ондай жерлердің максимал түрде аз болуын әрекет ету керек қой. Инфрақұрылымды қамтамасыз ету. Жақсы, онда қазір біз хабарымызға қатысып тұрған Әлібек Шоқбаров мырзаға халықаралық туризм және меймандостық университетінің басқарма төрағасы Әлібек мырзаға да сұрақтарымызды қойсақ, жалпы енді жаңа көтеріп жатқан мәселелерді реттеу бағытында қандай жұмыстарды қолға алу керек? Шынымен де жаңа әлемдік енді алысқа бармай ақ қояйық, мына өзіміздің бауырлас Түркия мемлекетін өз үлгі ретінде асақтар жетіп жатыр, мысалға қандай қауіпсіздік мәселелері өте жоғары деңгейде сақталған, сондай деңгейге жету үшін бізге не істеу керек? Қайырлы күн. Жалпы туризм саласының дамуына үлкен әсер ететін әрине ол кадр дайырлау. Біз Қазақстандағы туризм және қонақжайлық бағытындағы кадр дайырлайтын алғашқы және жалғыз бейінді университет болғандықтан қазіргі таңда барлық білім беру бағдарламасына сондай бір өзекті оқу үдерісіндегі модульдарды енгізіп жатырмыз. Бұның ішінде бізде 11 білім беру бағдарламасының ішінде 7-і ерекше, ол Қазақстанда өзімізде ғана табылады. Соның арасында спорттық туризм деген білім беру бағдарламасы бар. Спорттық туризм дегеніміз сол жаңағы айтылған мәселеге қатысты, ол белсенді туризм. Сонымен қатар біздің мамандар, болашақ мамандар жалпы қауіпсіздік техникасын, сонымен қатар бірінші медициналық көмек көрсету білімін алуда. Ол арнайы курс ретінде енгізілген. Сонымен қатар барлық мамандықтар бойынша да біз қазіргі таңда ол сервистік қызмет көрсету болғандықтан бұл бізде міндет ретінде оқу үдерісіне енгізілген. Сондықтан қандай дәрежеде, қандай болса да бағытта жұмыс атқаратын туризм саласындағы мамандар біріншіден осы техникалық қауіпсіздікпен және бірінші медициналық көмек көрсету білімдері болуға талап. Жақсы. Әлібек мырзайын, жалпы сіздер жан дайындап жатырмыз дедіңіздер ғой мамандарды. Соларға деген сұраныс қандай болып жатыр? Сол осы біздің жа демалыс орындары сіздердің мамандарыңызды өздеріне шақырып, қызметке алу мәселесі, орналастыру мәселесі бағытында не істеп жатыр? Мамандарға деген сұраныс қандай? Осы мамандарға, осы қауіпсіздік саласындағы мамандарға байланысты. Университетіміз, түсіндім, университетіміз алғашқы қабылдауын 2020 жылы жасаған. Биыл осы аптаның аяғында бізде алғашқы түлектеріміз шыққалы отыр университетімізден. Бұл 460 түлегіміз бар. Ол туризм және қонақжайлық бағыттары бойынша дайындалған кадрлар. Қазірдің өзінде диплом алмай тұрып, 460 адамның ішінде 107 адам жұмыспен қамтамасызылған. Олар кәдімгі сол туризм және қонақжайлық кәсіпорындарында қызмет атқаруда. Сонымен қатар сұраныс өте көп, өйткені кадрдың тапшылығын ол анық болып тұр бізге. Біз жеке қазір 73 кәсіпорынмен қызмет атқарып жатырмыз. Бұның ішінде тек қана мына жүйелі отельдермен,
ғана емес, және де мына шағын және орта бизнестің өкілдері де бар. Бір мысал келтіріп берейін сіздерге. Мысалы, өзіңізге белгілі, біз Түркістан облысында орналасқан университет болғандықтан, біздегі мысалы Сарағаштағы шипажайлар бар. Тағы басқадан нысандар, бұлар арнайы сол жерден практикадан өтіп, сол жерден жұмысқа шақырылып жатыр біздің балалар. Өйткені біздің барлық оқу үдерісіміз дуалды жүйесіне енгізілген. 50% университетте, 50% кәсіпорында. Сондықтан біздің ойымызша, енді жоспарлап отырмыз, мына осы биылғы бітірген балалардың өзінен 90%-дан астам студенттері жұмыспен қамтамасыз етіледі. Жақсы, рахмет пікіріңізге. Онда мен келесі сұрақ Ерасылымызға өзіңізге қояйын деп тұрмын. Жалпы, және айттық қой, қауіпсіздік мәселесінде, және мына скутерлер, шағын кемелер, солардың барлығы тура жағажайларда адамдар түсіп жататын жерге іркес-тіркес жүріп жатады деген пікірді айтып отыр. Енді ол шындық екендігі белгілі. Бәріміз де өзіміздің өңірлерімізде, әсіресе мына Алакөлдің бойында, Балқаштың бойында, Қапшағайдың маңында осындай оқиғаларды күнде көріп жүрміз, шынды айтып керек, жаздың кездерінде. Міне осы бағытта алдын алу үшін бұл тексеру жұмыстарын, немесе арнайы ескертулер жазатын тақтайшаларды, немесе соны кімдер айналысады? Сіздер ме, жоқ әлде басқа мекемелер айналысу керек пе бұнымен? Мынау жалпы Ішкі істер министрінің бұйрығымен бекітілген судағы қауіпсіздік қағидаларында жаңағы көтеріліп отырған мәселелердің біразы қарастырылған. Мысалы, скутерлерге, басқа да кіші судағы көліктерге келетін болсақ, олар рұқсат етілген жаппай демалыс орындарының акваториясына кіруге құқысыз, яғни өзіге кіруге болмайды. Олардың ондай жағдайлар тіркелетін болса, көлік инспекциясы болмасын, оларға өзінің тиісті шарасын қолдану керек қой. Бірақ өкінішке қарай солай кездесіп қалып жатады. Енді ол жаңағы пендешілікке саламыз ба, кейде жаңағы демалыс орындарының иелерінің жіберіп жатқан бір қандай да бір кемшіліктеріне деп сенеміз. Иә, екіншіден жаңағы әрбір 100 метр сайын бақылау бекеттерінің болуы деген сияқты сұрақ көтерілді. Бұл талапта қағидамен қарастырылған, біздің заңнамаға сәйкес, яғни бұл қағидаға сәйкес әрбір 150 метр сайын бекеттер қарастырылған. Бұл, яғни, әрбір демалыс орнында болу керек нәрсе. Үшінші мәселе, шатыспасам, үш мәселе қозғалған болатын. Жалпы негізі бұл мәселелердің, рұқсат етілген жерлердің санын ұлғайту. Бұл да бір өте өзекті мәселе, басты мәселелердің бірі. Бұл бойынша төтенше жағдайлар министрлігі барлық құзыретті органдармен бірлесіп, жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп жұмыс атқаруда. Соның салдарынан, соның нәтижесінде, мысалы, барлық рұқсат етілген жерлердің саны өткен жылы 600-дің шамасында болатын болса, биыл 700-ден асып отыр, 708 шатыспасам. Яғни бұл жылдан жылға ұлғайып, яғни бұл рұқсат етілген жерлердің санының көбеюі мынау оқыс оқиғалардың санын азайтуға бір септігін тигізетіні сөзсіз. Жақсы. Енді бұлай қарап тұрсақ, негізінде заңдық тәртіп бойынша шарттар, мәселелер қарастырылған сияқты. Иә, бірақ өкінішке қарай оның бұзылу мәселелері көп сияқты болса да, бұның барлығы көбінесе мына арнайы сол жердегі туристік компаниялардың өздеріне, демалыс орындарына, олардың жаңа иелеріне де байланысты сияқты. Сондықтан да бұларда жауапкершілік сол кісілердің мойнында болу керек сияқты. Өйткені енді қауіпсіздік мәселесін ең алдымен біріншіден ол кісі сақтау керек, одан кейін енді кез келген еліміздің азаматының қауіпсіздігі, денсаулығы басты мәселе ғой. Иә, сіз ой айтайын деп тұрсыз. Жаңағы мамандар мәселесі бойынша ой қосып кетейін деген едім. Иә, иә. Негізінде мамандар мәселесіне енді мемлекет тарапынан гранттар өте көп бөлінуде. Иә. Бірақ бір жүйе кейде дұрыс жасалмаған. Себебі жаңағы айтты, спорт туризмі деген секілді. Бұл жерде бөліп-бөліп, мысалы, спорт туризмі деп үлкен бір кафедра ретінде қарастыратын болса, олардың басты бағыты сол жаңағыдай әртүрлі оқу жаттығулармен бірге шыңдалу керек біріншіден. Екіншіден жаңағы менеджмент саласы деп, егер бұл жерде басқару
саласына қарай бөлек туризм кетіп, одан экономика саласы ретінде әр бөліп-бөліп қарастыру керек. Сонымен қатар енді осы сол туризм мамандығын бітіргендіктен тағы қосатын жағдайлар негізгі тәжірибе мәселесін өте жақсы орынға алу керек. Себебі жыл сайын, яғни әр курс бітірген сайын студенттер тәжірибеге барады. Бірақ сол салғырт қаралынады. Оқу-жаттығу болсын, жалпы кәсіпорында болсын, қонақ үйде болсын, сол кішкене салғырт қаралады. Сонымен қатар, мысалы, алмасу бағдарламасы дейді ғой, яғни кез келген университет тарапында exchange студент деген бар, шетелмен алмасу бағдарламасы, алтайлық болсын, бір жылдық болсын. Соған туризм саласындағы, туризм саласында оқып жатқан студенттерге көп орындар бөлу керек, себебі оның орындары шектеулі болады. Иә, ол жақта тәжірибе мүлдем басқаша алып келіп, яғни ол уақытша ғой, алтайлық бір жылдық деген. Иә, сосын мынандай тағы да ұсыныс айтқым келеді. Мысалы, кез келген осы туризм саласында қызмет етіп жатқан қонақ үй болсын, жағажайдағы болсын, кез келген жаңа кәсіпкерге енді жұмыс қалынады ғой, себебі заңды жұмыс қалынады, пенсионный жүреді деген секілді. Сол кезде дипломға назар аударған абзал деп ойлаймын. Себебі сырттан кез келген адамды инструктор алып, немесе кез келген адам туризмнің маманы ретінде, яғни ресепшн басқаға қоймай, тек сол мамандық талап етсе, онда кішкене дұрыс жүйе болады деп ойлаймын. Себебі мамандар дайындалып жатыр, олардың жаңағы тек қана кейде сандар сөйлейді жаңағыдай. Мысалы, 90% жұмыспен қамтылады деген секілді. Бәлкім ол жай сан болып қалуы мүмкін. Сондықтан міндетті түрде дипломның жағдай жоғары дәрежеде ойнату керек деп ойлаймын. Алайда бұл жерден тағы бір мәселе шығады. Бізге ол мамандар қаншалықты қажет? Өйткені біздің туризм маусымы бар болған 2,5 ай ғана уақытты қамтиды. Өйткені қалған 9 айда демалыс орындары бос тұрады. Ол адамдар қайда жұмыс істейді одан кейін? Содан кейін бізде сервиске мысалға көп сын айтады ғой, демалыс айтатын. Ол сервис енді сіз салыстырып көріңіз. 12 ай бойы туристке қызмет ететін түрік мысалға официантымен, екі ай бойы демалысқа барған студенттің, екі ай бойында ақша тауып қысы келген студенттің ол сервис көрсетуіне. Сондықтан бұл жерде кішкене парадокс болды. Бұл сервис мәселесі бойынша бізде тағы мамандық бар ғой, яғни мейрамхана ісі және бизнес деген. Яғни осы саланы бітірген кісілерде негізі мейрамхана жағынан да, яғни ол елдің дәрежесін көтеру үшін де, дұрыс менталитет қалыптасу үшін де сол мамандықты бітірген мамандар жұмыс жасаса, ол да абзал болады негізінде. Жақсы. Енді қазір бізге Zoom арқылы байланысқа шығып тұрған тағы да бір спикерімізге сөз берейік. Еркін Тикенов, туристік зерттеу компаниясының директоры. Еркін мырза, келесі сөз кезегі өзіңізге. Енді бағандан бері сіз көтеріп жатқан мәселелерді тыңдап отырсыз. Жалпы қандай мәселеге байланысты, түйткілдерге байланысты айтар ой-пікіріңіз бар? Иә, біріншіден жағажай туризмдерді, жағажайларды біріншіден тур объекті санау керек. Біріншіден ол экономика тұрғыда мәселе. Природный объект емес, именно экономикалық тұрғыда. Содан бері, содан қарай инфраструктура дамыту керек. Бізде ұлттық стандарттар бар, жағажай туралы, инфрақұрылым туралы. Бірақ олар жұмыс істемейді, олар добровольный ретінде саналады. Міндетті емес. Біріншіден оларды міндетті түрде жасау керек. Сосын оларға үкіметтен ақша бөлу керек, немесе жергілікті өкілдерінен бюджеттеу керек. Сосын министерство честінің жаңағы адамдарын немесе үлкейту керек, немесе туристік полиция болу керек, МЧС адамдарын көбейту керек. Сол 500-ден астам адам барса, сол жерде міндетті түрде сертификаттау керек, немесе стандартизациялау керек. Мысалы, бүкіл әлемде Blue Flag деген сондай сертификация бар, аудитта келіп, жаңағы стандартқа ұқсай ма, кәдімгі минималды түрде жаңағы стандартта баратын жерлер соларға сертификат береді. Сертификат болса, сонда предприниматель болса, үкімет болса, ол міндетті түрде қалай айтсам доверие болады. Қызмет сапасына әсер етеді ғой, әлде үкімет міндетті түрде сертификациялау керек, немесе аудитор арқылы күләлімдік организация жаңағы Blue Flag сияқты, немесе Испанияда бар ИКТИ деген туристік стандарттау институты, олар осындай жұмысын қамтамасыз етеді. Біріншіден объектілер санау керек, жаңағы туристік пляждар, жағажайды туризм, біріншіден кәдімгі таксономияға кіргізу керек. Мысалы, Қазақстан Travel деген сайтты ашсам, олардың ішінде жағажайлық туризм жоқ.
Спорттық бар, сауық тұру, өнеркәсіп, ауылдық, діни, іскерлік, белсенді түрінде, гастрономикалық бәрі бар, экстремалды түрі, ғарыштық да бар. Бізде біреу ғана, бірақ жағажайлық туризм сондай жоқ мәселе. Өйткені үкіметке ол керек емес шығар зат, немесе бір екі айдың жазғай бір апта бұрын біз сөйлесек сол туралы, сертификация туралы, бірақ оларға үкіметтен немесе өнеркәсіптік жаңағы ұйымдарға беру керек. Жақсы. Концессияға ма? Жақсы, түсіндік. Сол арқылы экономикалық тұрғыда қарау керек сол ресурстарға. Жақсы, рахмет. Онда мен келесі сұрақты Абат мырза өзіңізге қояйын деп тұрмын. Шынымен де жаңа айтып отыр ғой, бізде міне жағажай осы демалысына байланысты бір арнайы бағыттар болмай жатыр, дамымай жатыр деген сияқты. Енді қазір енді осы өткенде мемлекет басшысының тапсырысы бойынша, шынымен де тапсырмасы бойынша осы мына Каспийдегі жыл жағажай деген мәселені көтерді ғой. Сонда сіздердің өңірлеріңізде бұл маусым қанша айға дейін созылады? Енді біздің өзімізде жалпы маусым айынан басталады. Маусымнан басталады ма? Осы 42 айына дейін жалғасады. Жалғасады, иә. Бірақ одан да ұзақ мерзімді жалпы жақсы жерлері бар, ол кендірлі. Иә, сол кендірлінің маңында жалғастырса, иә, осы кеше мемлекет басшысының өзі осы кендірлерге бөлек назар аударды. Біз сол бойынша қазір жобаны жасақтап жатырмыз. Енді алдағы уақытта оның іске асырылуы, жаңағы қаражат, экономикалық тұрғыда оның жаңағы қайтарымы сол жағынан есептер жүргіземіз. Бірақ жалпы ары қарай бұл мәселе күн тәртібінде тұр. Сондықтан болашақта біз осы бағытта үлкен жұмыс атқарамыз. Енді жаңа мен айтып кетейін дегенім, енді әрине дұрыс айтып кеттік жаңа спикерлер. Былай шектеу қою ең оңай жұмыс сол, ана жерде шомылмау деген. Бірақ енді өзімізде сол ауылдың тумасы болғасын, біз жас кезімізде сол шомыламыз. Шектеу болса да жаңағы барып өзіміздің жаңағы қауіпсіздігімізді ескерте отыра жаңағыдай шомыламыз. Бірақ манағы айтқандай шынында инфрақұрылым болса, оған тек қана мемлекет емес, жалғыз айтқаныңыздай кәсіпкерлердің өздері мүдделі болу керек. Енді кеше мына айтайын деген РИКС үлкен қонақ үй салғанда олардың өздерінің жаңағы қауіпсіз жағынан стандарттары бар. Сол стандарттармен жұмыс жасап жатыр. Яғни ол жерге келеді демалушылардың жаңағы қауіпсіздігі екенін, ол жерде құтқарушылар бар екенін, қамтылған қайықтар бар екенін, барлығы қамтылғасын адам өзі еркін жүреді. Енді солай сол талаппен біз қазірдің ашылып жатқан жаңадан жобаларға сол талапты біз жаңа қойып жатырмыз. Осы талаптарды енгізу керек дейсіз. Басынан бастап егер жобада ол салынса, алда уақытта ол жаңа осындай қауіпті оқиғалардың жолын алады. Және де мана айтып кеткендей өзіміздің былай қарағанда белгілі бір шомылатын жерлер бар. Соған жаңағы біз сол жерлерді таңдап инвесторларды жаңа шақыртып, алда уақытта инвестор келсе жоба болса, онда ол шомылуға да бүкіл инфрақұрылым жасақталады. Әрине. Сондықтан осы бағытта жұмыс жүргізіп жатыр. Және де тағы да бір мысал айтатын болатын болсақ, олар арнайы бізде бір туризм колледжі деген бар. Соған тапсырыс беріп, өздері жабдықтармен қамтамасыз етіп, адамдарды оқытқан. Иә. Соның арқасында қазір біздің жергілікті мамандар пайда болып қызмет істеп жатыр. Әрине, ол 2 жылдың, 3 жылдың ішінде ол кемшіліктер де болды, сәтсіздіктер де болды, бірақ мамандар дайындала бастады дейсіз ғой. Дайындалып бастады. Ол басында шыдай алмады, өзіміздің басқа да бір мәселелер бойынша олар тұрмады. Олардың жақсы жері жаңағы бүкіл сезонды жұмыс жасайды ғой. Иә. Сондықтан жаңағы одан басқа гидтерді қазір дайындап бастап жатыр. Яғни сұраныс бар, соған қарай. Жаңағыдай тек қана жоспар ретінде ол тек статистика мағлұматын оны оқыта берсең, ол шынын айтқанда ертең алдағы уақытта қаншалықты сол мамандар қажеттік болады, өз мамандығымен жұмыс жасайды деген сұрақ пайда болады. Сондықтан біз бұл жерде дұрыс жоспарлауымыз керек дейміз. Әрине, дұрыс, жақсы. Онда қадірменді спикерлер осы біздің хабарымызға қатысып, бүгінгі тақырыпқа байланысты өз ой пікірлеріңізбен, ұсыныстарыңызбен бөліскендеріңіз үшін сіздерге барша көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз. Осымен қадірменді ағайын, біз бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Тікелей эфирді тізгіндеген Еркін Байғабұлы, әрдайым ойымызды еркін және ашық айта білейік. Қазір мен сөз кезегін жаңалықтар қызметіндегі әріптестерімізге береміз. Олар сіздерді елімізде болып жатқан, шетелде болып жатқан жаңалықтармен таныстыратын болады. Динара, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Еркін Байғабылұлы. Буквально через несколько минут расскажу о главных событиях, произошедших в стране и мире. Увидимся в 16 часов.